Барлығына сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Мұсырман Мұрат. Және де, достар, мен жарақатымның бәрін қайттан емдеп алдым. Бір ай өтті арамызда. Және де мен бүгін сіздермен өзімнің күнімді блог сияқты түсіретін боламын. Және де мен қазір заттарымды үйден алып шығайын. Тамақ, достар. Стоп, мен книга с пером деген затты көрмедім. Не бұл? Стоп, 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 не бұл? Достар, ашқым келіп жатқан жоқ, бірақ білмеймін, көрейікші. Үйіннің оң жағында орналасқан кітап. Не? Үйіннің оң жағында орналасқан кітап бар. Ол не? Ол не ол? Жарайды, көрейік. Кәнекей, оң жақта болса, ол мына жақ, иә. Так, қазамыз, қазамыз. Блин, жек көремін сундуктарды, загадкалерді. Тағы да кітап, иә. Оқиық. Не? Бүгін түнге дайындал. Че за, блин, не бұл? Стоп, достар, мен бүкіл настроением құртылды. Ана жақта жительдердің қорғалуы әлі бұзылған жоқ. Және де жительдер барлық біраз сол жаққа тығылып кетті да, менің түсінгенімше. Иә, тығылып кетті біразы. Міне, мына жақта мен, блин, қалай шығамын енді қазір? Достар, шығып алайын. Достар, зомби басып жатыр мекенді, зомби. Біз тағы да зомби апокалипсис. Жарайды, достар, онда бұл видеода зомби апокалипсис екінші бөлім түсіреміз. Мен интернеттен мынандай заттар заказ бердім, өйткені дайындал дегеннен кейін. Так, біз бірінші скелеттерге бүйтіп атып бастаймыз. Мінекей, бәрі мына жақта орналасқан, барлығын атамыз. Не болса да, ешқандай чит, бүкіл чит өшіріліп тұр. Міне, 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 мынаның бәрі. Сендер уже, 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 достар, голем, голем қай? Достар, достар, мені өлтіріп жатыр. Так, блин, қараңғы болып кетті. Так, достар, бірінші барынша да тұр ма? Жарайды, жарайды, тезірек тамақ жеп алуымыз керек. Бұлай болмайды, достар. Тағы да атака жасап жатыр бізге, ауылға. Голем да жоқ, иә, голем да жоқ. Короче, достар, менің ойым садақпен атып тұра беру. Так, терезе. Ой, так, стоп, скелетті өз қаруымызбен атамыз. Так, бұлай болмайды, достар. Зомби. А! Так, так, достар, үйді жауып бастайық. Қоқпас, мен заттарымды жоғалтып алмауым керек, достар. Достар, а, аяғым жараланды. Так, ешнәрсе. Мына утопленник мені өлтіріп бара жатыр. Ай, ай, біреу тиісті артымнан. Ол скелет болу керек, иә. Утопленниктер жаман көбейіп жатыр. Карлик құры бар. Маған бәрібір. А, қайдасың? Достар, мен ауылды құтқара алмаймын. Мынаншама алдын голем да бар еді, қазір голем да жоқ. Қақпас, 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 қақпас. Қаштым мен. Рахмет, рахмет, рахмет. Меч, меч, меч қайда? Меч, меч. Тезірек үйге кіріп алайық, достар. Бұлай жалғаса берсе болмайды ғой. Қанекей, мен не басына қадап өлтіремін. Ну, ақылды екен, молодец. Короче, достар, бұлай тұра беріп, міне. Ха-ха. Қараңыздар, прикол. Ха-ха-ха. Кеше, кеше қақпас. Картошка. Жарайды, не болса да ал кеттік онда. Так, үйімнен ит шығып жатыр. Азанға дейін күтеміз бе? Күтсек, бірақ бұлар жительдерді таламақшы, достар. Так. Так, утопленниктің басына қадамыз. Мынау айналып жатқан қара. Шошқа, қаш. Шошқа десе, шошқа екенсің ғой. Қашыңдар, не істеп жатыр мыналар? Достар, мен Әне. Так. Неге атпайсың, ей? Бейшара енді. Келмекшісің ғой, иә? Утопленниктер алыстан көрсе болды, бірден келеді. Мына жақта қараңыздар, қаншама уровеньдер жатыр. А, ана екеуін шақыстырып жаруым керек. Так, шошқа, немене қарап тұрсың, көмектессей. Так, мынау маған келе жатқан секілді. Достар, бір орында тұра беріп, түк қызық емес болып кеткен шығар, иә? Бірақ маған есту керек. Ай, еш нәрсе көрінбей баратыр. Сіздерге ше? Мен күн жақта отыр едім. Ох. Так, так. Мен мечімді тауып алайын тезірек. Мына жақта болу керек ол. Так, достар, мечім болса ғой. Меч. Yes. Меч. Меч, меч. Бісміллә. Шошқа мал. Қазір, достар, мечімді тезірек алып ала. Алмазный керек маған. Железный. Железный. Загрузкасы кетпеген железный тауып алдым. Жительдің бәрі бункерде болу керек, иә? Ақылды шығар. Хотя бы зомби секілді. Тупой емес шығар. Так, өзім Эндермен. Иә, и как и всегда Эндермен. Короче, достар, мен атака мыналарға жасайтын боламын. Мына скелеттер ең қауіпті, бұлар алыстан ататын жаулар. Так. Мына жақта азайып қалыпты әжептәуір. Ема, бәрі мына шұңқыр сайдың астында. Қаштым мен. Болды, болды. Болды, ағатай, болды, болды. Шақстырып жіберсең оған. Ананы шақстырып жатырмын. Достар, зомби мен кет бар. Ай, кім атты маған? Житель. Тупой житель. Утопленник. Трезубец. Ай, неге шықпай қалды? Голем, қайдасыңдар? Големдер көп еді ғой. Достар, мен големдердің қасына баруым керек. Големнің мына жақ тап-таза ғой. Иә, тап-таза. Кәні, кендірсей, қайдасыңдар? Қайдасыңдар? Так, достар, тезірек уақыт бар кезде жеп алайық. Так, яблоко, яблоко. Големнің бәрі жоқ, достар. Бір өзім ауылды құтқаруым тиіс па не? Так, мынау менің артымнан келген. Басына қадап өлтіреміз. Ана жақта. Так, ана жаққа ата берейік, өйткені біреуіне тиіп қалар. Так. Біреу өлген секілді болды. Кәдімгідей. Қайда аналар? Тезірек мына бетке өтіп алайық. Қарным жаман тез ашып жатыр, өйткені уже. Так, садақтың бәрі өлді ме? Мына өлмеген. Так, достар, қадап өлтіріп. Типа өзінше шлем киген адам болып отыр ғой. Шлем киген болып отырсың ғой, иә? Иә, саған шлем киген болып отырсың. Негізі керісінше болу керек. Скелеттер маған ату керек. Бірақ, достар, қамады. Қамады. Бопты, достар, сіздермен бүгін мен, мұғалім Мұсылман Мұрат. Сау.